Бүгін Астанада қорғаныс министрі Әділбек Жақсыбеков, Airbus Military компаниясының президенті Доминго Уренио Расоспен кездесті. Кездесуде Қазақстан мен Испания арасындағы ынтымақтастықтың негізгі кезеңдерінің бірі S-295 әскери техникалық ұшақтарымен жабдықтау туралы келісім шартқа қол қойылды. Биылғы жылдың қаңтарында қорғаныс министрлігі бұл компаниядан екі S-295 әскери көліктік ұшағын алған болатын. Авиациялық техникаға ұшқыштар тарапынан жақсы баға берілді. Қорғаныс министрлігі 2018 жылға дейін тағы 6 S-295 ұшағын сатып алуды жоспарлап отыр.